Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бізде бүгін өсімдік шаруашылығы және жер шаруашылығы пәні. Сабақтың тақырыбы тыңайтқыштар, олардың түрлері және қолданылуы. Жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші тыңайтқыштар туралы түсінік, екінші тыңайтқыштардың түрлері және қолданылуы, және үшінші тыңайтқыштарды сақтау. Тыңайтқыштар дегеніміз өсімдіктердің қоректенуін жақсарту, жердің құнарлылығын арттыру нәтижесінде ауыл шаруашылық дақылдарының өнімін жоғарылату мақсатында жерге берілетін заттарды айтамыз. Тыңайтқыштардың негізінен жіктелуі үшке бөлінеді. Олар органикалық тыңайтқыштар, минералдық тыңайтқыштар және бактериалдық тыңайтқыштар деп. Органикалық тыңайтқыштар дегеніміз құс саңғырығы, шымтезек, жасыл тыңайтқыштар және қиды тағы да басқа тыңайтқыштар жатқызуымызға болады. Ал минералды тыңайтқыштардың өзі екіге бөлінеді. Ол макро тыңайтқыштар және микро тыңайтқыштар. Өсімдікке қажетті ең негізгі макро тыңайтқыштарға біздер азот, фосфор және калий тыңайтқышын жатқызамыз. Ал микро тыңайтқыштарға темір, молибден, мыс сияқты элементтерді, тағы да басқа бор сияқты элементтерді жатқызуымызға болады. Негізінен азот тыңайтқышы өсімдіктердің өсуі үшін аса қажетті тыңайтқыштардың бірі. Егер де өсімдікте азот жетіспейтін болса, онда оның жапырақтары сарғайып кетуі мүмкін. Және де өсімдіктерге ең аса қажетті тыңайтқыштардың бірі фосфор тыңайтқышы. Фосфор тыңайтқышы өсімдіктердің жеміс салуын жақсартады және бойының өсуін және суыққа төзімділігін арттырады екен. Ал үшінші осы негізгі элементтердің бірі бұл калий тыңайтқышы. Бұл калий тыңайтқышы дақылдың суыққа төзімділігін және құрғақшылыққа төзімділігін арттырады және аурулардың болдырмауын, аурулардан сақтайды. Ауруларға қарсы күрес мақсатында қолданылады екен. Енді органикалық тыңайтқыштарға тоқталатын болсақ, мен жаңа сіздерге басында атап өттім. Органикалық тыңайтқыштардың барлығы да өсімдіктерде ең негізгі маңызды тыңайтқыш болып есептелінеді. Мына жерге мен сіздерге барлық органикалық тыңайтқыштарға, яғни жеке-жеке көне мақсатта, құс саңғырығы қандай мақсатта қолданылатын, қорда дегеніміз не екенін және жасыл тыңайтқыштардың не екендігі жөнінде салып қойдым. Слайдтан танысуларыңызға болады. Және келесі тыңайтқышымыздың түрі бактериалдық тыңайтқыштар. Бұл құрамында өсімдікке пайдалы топырақ микроорганизмдері бар препаратты бактериялық тыңайтқыштар деп атаймыз. Бұл өсімдік тамырының айналасына микроорганизмдердің жиналуы жағдайында туғызады, топырақты биохимиялық процестерді күшейтіп, өсімдіктердің тамыры арқылы қоректенуін жақсартады. Кей жағдайда біздер азот бактериясын жинақтау мақсатында, мысалы бұршақ тұқымдас дақылдарды жерге ексек, жерде азот бактериялары түзіледі екен. Келесі, мына жерде көрсетіліп тұрған минералды тыңайтқыштар жөнінде толық мағлұматтар төменгі жағында бар, және де сонымен қатар осы минералды тыңайтқыштарды аралас тыңайтқыштар деп те біріктіріп комплексный тыңайтқыш түрінде де беруге болады. Яғни бір қораптың ішінде бүкіл комплекс тұрады. Яғни азот, фосфор, калийі бірігіп аралас тыңайтқыш түрінде жинақталады екен. Және де біздің жоспар бойынша көрсетілген тыңайтқыштарды сақтау, тыңайтқыштарды қалай сақтайтынымыз барлығы осы жерде жазылған. Яғни шаруашылыққа әкелінген тыңайтқыштарды егістікке шашқанға дейін, шашпас бұрын біздер оны су тимейтін, ылғал тимейтін жерлерде сақтауымыз керек. Немесе сұйық тыңайтқыштар болса, ауыздары мықтап жабылатын жерлерде сақтағанымыз жөн. Сабақты қорытындылай келе мен сіздерге түрлі тапсырмалар дайындаған болатынмын. Олар сұрақтарға өздеріңіз жауаптарын берулеріңіз керек. Және де топтастыру стратегиясын жасаған болатынмын. Бұл жерде сіздер өздеріңіздің дәптерлеріңізге тыңайтқыштардың түрлерін топтастырып жазып аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Толық мағлұматты осы Платонус арқылы осы слайдтың астынан көрулеріңізге болады.